Сәлем, достар! Менің арнама қош келдіңіздер. Осы санымызда біз ойындарды, жалпы головоломка ойындарды осы категориядағы тип тестірейтін боламыз, қандай ойындарды ойнауға болатынын. Ал бүгінгі ойнайтын ойынымыздың аты Car Escape деп аталады. Бастайық, қанекей. Міне, мына қызыл машинаны, міне, мынау финиш дей ма, содан шығаруымыз керек. Ал бастайық. Егер де сіз осы категориядағы ойындарды жақсы көретін болсаңыз, осыны ойнауға кеңес беремін. Жалпы ойын онша басында қиын емес, әр ойын секілді. Енді көпке созбай, осы ойынды сіздерге ойнауға кеңес беремін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.